Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Химия пәні 8-ші сынып 39-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы химиялық элементтердің электр терістілігі, коваленттік байланыс. Сабақ мақсаты электр терістілік ұғымы негізінде атомдар арасындағы коваленттік байланыстың түзілуін түсіндіру. Күтілетін нәтиже электр терістілік ұғымының анықтамасын айқындай алады, электр терістілік заңдылықтарының өзгерісін сипаттай алады, электр терістілік ұғымы негізінде атомдар арасында түзілген ковалентті байланыстың полюсті және полюссіз екендігін ажырата алады. Электр терістілік дегеніміз химиялық байланыс кезінде атомдардың өзіне электрон тарту қабілетін біз электр терістілік деп атаймыз. Элементтердің салыстырмалы электр терістілігінің мәні сіздерге берілген. Суретке қарай отырып, электр терістілік период және топ бойынша қалай өзгеретініне сипаттама беріңіз. Жалпы электр терістілік деген ұғымды бізге ең алғаш рет америкалық ғалым Лайнус Карл Полинг ұсынған болатын. Электр терістіліктің шкаласын да ұсынған осы ғалым болатын. Литийдің электр терістілігін шартты түрде бірге тең деп алды. Сонымен бірге басқа элементтердің электр терістілігін соған сәйкестендіріп есептеп шыққан болатын. Жалпы элементтердің электр терістілігінің мәнін қараған кезде 2-ден төмен болса, олар металдар деп қарастырамыз. Электр терістілігінің мәні 2-ден жоғары болса, оларды біз бейметалл деп қарастырамыз. Енді жаңағы сипаттағанға қарайтын болсақ, электр терістілігі период бойынша солдан оңға қарай артады, яғни көріп отырғандарыңыздай. Ал топ бойынша жоғарыдан төмен қарай электр терістіліктің мәні кішірейеді. Электр терістіліктің мәні әрбір элементтің астында жазылған. Осыған қарай отырып, электр терістілігі ең жоғары элемент қайсы элемент, электр терістілігі ең төмен элемент қайсы элемент және электр терістілігінің мәні нөлге тең элементтер тобын жазып шығыңыз. Элементтердің электр терістілігінің кестесіне қарай отырып, төмендегі кестені толтырамыз. Яғни сіздерге бірінші бағанда мысалы көрсетілген, мысалы H фтор, яғни сутектің электр терістілігінің мәні және фтордың электр терістілігінің мәні берілген. Электр терістіліктерінің айырмасы және ковалентті полюсті байланыс па, полюссіз байланыс па, осыны анықтайтын боласыздар. Бұл жерде сіздерге коваленттік байланысты түсіндірмей тұрып, сіздерге логикалық сұрақ ретінде беріліп тұр соңғы кесте, соңғы баған. Өйткені бұл жерде коваленттік байланыстың не екеніне қазір анықтама беретін боламыз және сол анықтама бойынша біз қайтадан осы тапсырмаға оралатын боламыз қазір. Оғанға дейін сіздер электр терістіліктерінің мәндерін жеке-жеке жазыңыздар, сонымен бірге айырмаларын есептеп шықсаңыздар болады. Ары қарай химиялық байланысқа өтеміз. Химиялық байланыс дегеніміз молекуладағы атомдарды бір-біріне байланыстырып ұстап тұратын күш. Химиялық байланыс ковалентті, иондық, металдық және сутектік деп бөлінеді. Енді бүгін қарастыратынымыз біз коваленттік байланыс. Суретке қарап отырсаңыздар, бұл жерде, бірінші суретте, мына суретке қарап отырсаңыздар, сутек атомы көрсетілген. Екі сутек атомы мына көрсетіліп тұр, иә? Екі сутек атомы бірігіп ортақ жұп электрон түзіп тұр. Яғни бұл жерде сутек атомы бір электрон бар сыртында, келесі сутек атомы, екінші сутек атомы, екінші сутек атомындағы электронмен тұр, иә? Енді осы жерде екі сутек атомы бір-біріне әсер еткен кезде мына екі жалқы электрон бірігіп ортақ жұп электрон түзеді. Яғни мына жерде сіздерге көрсетіп тұр, ортақ жұп электрон түзіп тұр. Яғни сутек атомы мен сутек атомының электр терістіліктері бірдей. Енді осы жерде бізден тағы да шығады. Коваленттік байланысты жіктейміз. Ковалентті полюсті байланыс және ковалентті полюссіз байланыс деп. Анықтама бере кетсек, ковалентті полюссіз байланыс дегеніміз электр терістіліктері бірдей атомдар арасында түзіліп тұрған осы байланыс, яғни мына жерде H екі, сутек молекуласы түзілді. Екі сутек атомнан бір сутек молекуласы түзіліп тұр. Бұл коваленттік полюссіз байланыс. Келесіге қарасақ. Мына суретке қарап отырсаңыздар, екі жұп электрон біріккен, бірақ қайсының электр терістілігі жоғары, соған қарай ауытқиды бұл жерде. Бұл байланыс ковалентті полюсті байланыс. Мысалға қарастыратын болсақ, сутек атомы мен бір сыртында бір электроны бар. Хлор атомы, мысалға, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хлор атомының сырт қабатында қанша электрон бар еді? 7 электрон бар, иә? 7. Бір электрон жұптаспаған, қалған 6 электрон екі-екіден жұптасқан. Осы аралықта түзіледі коваленттік байланыс, яғни мына суретте көрсетілгендей. H хлор молекуласы түзіледі, екі сутектің бір атомы мен хлордың жұптаспаған бір атомы бірігіп, мына жерде ортақ жұп электрон қалыптасты. Сол кезде ортақ жұп электрон кімнің электр терістілігі жоғары, яғни хлордың электр терістілігі жоғары болса, хлорға қарай ауытқып тұр. Яғни мына суретте көрсетілгендей хлордың қолында тұр ғой, яғни қарапайым мысалмен түсіндіріп тұр. Осы аралықтағы байланыс, яғни H хлор, бұл ковалентті полюссіз байланысқа жатады. Енді міне мына жерде анықтап тұрып көрсетті. Берілген сутек және H хлор молекуласының электрон бұлттары салыстырыңыз. Электрон бұлттарын салыстырыңыз. Неліктен олар ерекшеленеді? Бірінші мен жаңа айтып кеттім, сутек атомы мен екінші сутек, екі сутек атомы, екеуінің де электр терістіліктерінің мәні бірдей. Екі электр терістілік мәні бірдей атомдар арасында түзілетін байланыс ол ковалентті полюссіз байланыс деп атады. Электр терістіліктері әртүрлі бейметалдар арасында түзілген байланысты ковалентті полюсті байланыс дейміз. Ковалентті полюссіз байланыс жалпы бейметалдар арасында жүреді. Так, мына жерде қызылмен қоршалған сөзге қараңыздар. Ковалентті байланыстың полюсті және полюссіз екенін қалай ажыратуға болады? Мен жаңа сіздерге айтып өттім. Ары қарай өздеріңіз қайтадан жауап беріп көрсеңіздер болады. Енді тапсырмаға қараймыз. Мына жерде сіздерге ковалентті полюсті және полюссіз байланысты ажырату берілген. Енді ковалентті байланыс, ковалент, егер дейді молекула құрамында ковалентті полюсті байланыс болса, қызылмен ковалентті полюссіз байланыс болса, жасылмен белгілеңіздер дейді. Біз қазір қызылмен ковалентті полюссіз байланысты белгілеп көрейік. Яғни азот атом, екі азот атомынан түзілген азот молекуласы. Бұл аралықта ковалентті қандай байланыс болады? Полюссіз байланыс. Ендеше бұны біз белгілемейміз. Ковалентті полюссіз байланыс, яғни электр терістіліктері әртүрлі бейметалдар арасында түзіледі деп мына қосылыстарды белгілейтін боламыз. Енді біз осыған жауап бере отырып, жаңағы сабағымыздың басында қойған күтілген нәтижемізге жете алдық па? Яғни электр терістілік ұғымын анықтамасын айқындай аламыз ба? Электр терістілік дегеніміз не? Екіншісі, электр терістілік заңдылықтарының өзгерісін сипаттай аламыз ба? Период бойынша қалай өзгереді, топ бойынша қалай өзгереді? Келесі, электр терістілік ұғымы негізінде атомдар арасында түзілген ковалентті байланыстың полюсті және полюссіз екенін ажырата аламыз ба? Енді мына сұраққа оралайық, осымен сабағымызды қорытындылайық. Біз жаңа тапсырма берген болатынбыз. Мына жердегі электр терістіліктерінің мәндерін және айырмасын табасыздар. Сонымен бірге полюсті ма, полюссіз ба ажыратамыз деп. Енді біз тақырыпты өтіп болғаннан кейін бұл сұраққа өте оңай жауап бере аламыз, иә? Енді қараңыздар, хлор атомы мен хлор атомының арасында байланыс қандай байланыс? Яғни мен сіздерге белгілейін ковалентті полюссіз байланысты, полюсті байланысты қызылмен, иә? Ковалентті полюсті байланыс, ковалентті полюсті және ковалентті полюсті. Осы мына жерге жазып қоямын. Сонда ковалентті полюссіз байланыс бізде хлор ғана екен, иә? Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.